Баласын сабаққа жіберген ата-аналар қорқыныштан көз ашпай жүр. Түркістан облысына қарасты ауылдағы мектептің жартысы жермен жексен болатын күйде. Оқуға жарамсыз білім ордасын қабырғасы жарылып едендері қирап жатыр. Оқу жылын соңғы оңыраудың үнімен емес айғай-шумен аяқтайтын ұлғыздар жайлы ғимаратты әлі көп армандайтын секілді. Өткен облыстағы жауапты шенділер уәден өйіп төккенімен соңында сөзінен тайқып шыға келген. Жылдан жылға асатты беріп отырмын. Мына дуалдың ішімен жарып отырмын. Сайрамдық Данияр Үсіпбековтің дәл осы астан кестенге шығып жатқан мектепте 3 баласы оқиды. Олар сабаққа кеткенде жанымызды шүберекке түйіп отырамыз дейді. Себебі қабырғалары қарс айырылып, нысанның бір беткейін мүлдем жауып тастаған. Басқа мектеп болмағандықтан амалдың жоқтығынан оқушылар осында дәріс алуға мәжбүр. Мектептің асханасы мен спорт залы және киім ауыстыратын бөлмелері мүлдем жарамсыз болып қалған. Мұнда мәжіліс депутаттары да, облыс әкімінің орынбасары да келіп, бәрін қатырамыз, басқа жақтан осы ауылдың балаларына арнап жайлы мектеп салып береміз деп уәдені үйіп төгіпті. Бөріктерін аспанға атқан тұрғындар жайлы мектепке бірнеше жер дайындап та қойған, ал құрылысы биыл басталуы тиіс болған. Ақыр соңында ешқандай мектеп салынбай да, тек қирап тұрған білім беру мекемесін күрделі жөндеуден өткізіп береміз деген ақпаратты естіген. Кеңесші келіп облыстан мынау сайда болмайды, бұл жерге мектеп соғуға жарамайды деп жерден анализ алмастан жердің маманы болады ғой, сол жерге соғыла ма, соғылмай ма, сол жердің жердің құрамын алып тексереді, содан кейін барып шешілетін нәрсе ол. Ал бұның бәрі басқа жақтан шешіліп жатыр қазір. Мен өзім түсінігімді мынау Сайрам ауданы болғаннан кейін бе, әйтеуір қазір біздің тартып алып қойып жатыр асылартан жайлы мектепті. Жайлы мектепсіз қалған тұрғындардың күдігі бар. Яғни жанындағы ауылда жеке меншік білім беру ошағының күйін күйттеп, жауапты шенеуніктер осындай қадамға барып жатырма деген сұрақ көкіректерін кернейді. Әр облыс әкімінің кеңесшісі келіп, бір мектептің тағдырын шешіп кеткеніне де іштей ызалы. Бір қызығы, 6 жыл бұрын опырыла бастаған мектеп әлі күнге дейін толық апатты деп танылмапты. Ең басты біздің қорқынышымыз балаларымыз апатты мектепке келіп оқуында. Елдің балаларын оқытып жатқан екен біз өз басымызбен жауап береміз ғой барлық жерде. Кабинетте қазір дене шынықтыруда кабинетте өтеді. Асхананың орнына ыстық тамақпен қамтуы міндетті болғандықтан ыстық тамаққа біз бір кабинетті беріп отырмыз. Кабинет, оқу кабинеттері бізге онсыз да жетіспейді. Аудандық шенеуніктер ауыл халқы қалай қанша шуласа да жайлы мектепке иектері қышымай ақ қойсын деді. Оның орнына осы қылаудың сәләқ алдында тұрған мектепті 675 миллион теңгеге күрделі жөндеу жасап береміз деген шешімге келіпті. Бірақ оны нақты қашан басталатынын айта алмады. Бәрін облыстық мәслихат депутаттары шешеді екен. Осы ұсыныстардың бәрін алып отырып, мына кеше бізге бала өсімі болмағандықтан негіз жоқ деп отыр. Себебі мынау аталған мектеп орны 300 орындыққа арналған 2009 жылы берілген. Бұл жерде қазір 499 оқушы білім алса, қосымша бұл ауылға мектеп қажеттілігі жоқ деп бізге жаңағындай жобамызды сыныпсымызда қабылдаған жоқ. Бала санының өсімі жоқ дегенге жиналғандар сенбейді. Оның бәрі жай ғана бос әңгіме деп ашулы. Тіпті тиісті министрлікте біздің мектептің жағдайынан хабардар деген тұрғындар күрделі жөндеуді өткізудің қажеті шамалы дейді. Сондықтан жайлы мектептің салынуын қалайды. Әйтпеген жағдайда жаңа оқу жылында ұл қыздарын қирап тұрған мектепке жібермейміз деп үзілді кесілді қарсылық білдіріп отыр. Ғалымжан Кенжебек, Батыр Оразбек, Евразия бірінші арнасы, Түркістан облысынан. We'll be right back.